Шымкент 3-ші мегаполис. Қарқынды дамып келе жатқан Шым шаһардың 2035 жылға дейінгі дамуының бас жоспары әзірленді. Заман талабына сай векторлы форматта жасалған сызбалар шаһар жұртшылығына таныстырылып, алғашқы қоғамдық тыңдау өтті. Бұл қала мен үшін өзімнің екінші үйім деп айтайын, кіші отаным ғой енді. Қалада мен 43 жыл болды осында тұрып жатырмын. Осында қызмет еттім. Осы архитектура саласында өмір бақи қызмет етіп жатырмын. Енді азаматтар біледі. Жалпы бас жоспар деген бұл біздің қаламыздың болашағы. Бұл бас жоспарлардың негізгі мақсаты қаланың даму концепциясын анықтау және оны сол бекітілген жоспарға сәйкес әрі қарай алып бару үшін тиісті мекемелер, жобалы мекемелер болсын, қаланың бас сәулетшісінің басты құралы ретінде және қаланың әкімінің де келешек жұмысына бағдар беретін үлкен жоба. Сондықтан бұл қаланың бас жоспарына өте бір тиянақты келуіміз керек және оның орындалу барысы және қаламызға қазіргі болашағын келтіретін құрылыс жоспарларының барлығы осы бас жоспарда пысықтап алуымыз керек. Енді мынау қазіргі ұсынылып отырған бас жоспар Град комплекс деген алматылық фирманың тендерден ұтып алған жобасы. Бұл енді айту бойынша бұлар 2035 жылға дейін аралықты қамтитын жоба. Жалпы бас жоспар 10 жылда өзгеріп отырады. 10 жылда өзінің жаңа қаланың өркендеуіне байланысты, бұл енді қалада тірі организм ғой. Сондықтан көшелер өзгеріп жатады, басқалар болады. Енді барлық уақытта қаланың әкімдері бұны бас жоспар бойынша істейді деген ондай менде сенімділік жоқ, өйткені әр қаланың әкімі келген сайын өзінше бірдемені өзгертуге тырысып жатады. Жаңа бас жоспарды әзірлеуге бір жылдан астам уақыт кетті. Мамандар шаһардың 117 мың гектар аумағына топографиялық түсірілім жасады. Ол бірде 10 мың масштабпен картаға енгізілді. Даму жоспарында сәулетшілер ең алдымен мегаполистің экологиялық ахуалын жақсартуға жете мән берген. Сонан кейін көлік қозғалысы, жолдарды кеңейту, оларды бірнеше деңгейлі етіп салу жоспарланды. Бүгінгі талқыға түсіп жатқан біздің оңтүстік мегаполистің бас жоспары Алматы қаласындағы Град комплекс деген Ажанов Нұрекен деген үлкен азаматымыз бастаған группа осы біздің қаланың бас жоспарын жасап жатқан жағдай бар бүгін. Осы бір айдың көлемінде өткенде осында кездесу болды. Осы жалпы халықтың талқысына қойып өзінің жасап жатқан жұмыстарын осы жерге қойып жатқан жағдай бар. Ұсыныстар күтуде. Бұл енді өте жақсы тірлік. Енді өзі осы қаланың тұрғыны болғаннан кейін бәріміз өзіміздің болашақта қаламызды қандай көргіміз келеді, қандай біздің ұсыныстарымыз бар, осындай мүмкіндікті бізге беріп отыр. Сондықтан мына бүгінгі осы талқылауға мен өзі екінші рет келіп отырмын. Бұл жерде көптеген мәселелер қамтылып жатыр, бірақ енді ол қанша дегенмен біздің мегаполистің тұрғыны болмағаннан кейін көптеген мәселелерді біз өзіміз жергілікті сәулетшілер, осы жердің тұрғындары алға тартуымыз керек осы бастан. Сондықтан осында ара қатынаста осы жобалау жүріп жатыр қазір. Басты мәселе қаланың халқын осы бір микроклиматтық жағдайға бейімдеу, жеткізу деген мәселе ғой. Енді біз қазір жергілікті сәулетшілермен өз тарапымнан бірінші қойып отқан ұсынысым мына қаланың инженерный сеті, инфраструктура. Ол электр жүйесі, кәріз жүйесі, су жүйесі, газ жүйесі деген мәселе. Одан кейін мына транспортты, қаланың транспортын өз дәрежесінде жоғарылату. Қазір байқап отырмыз, біздің қаланың бас жоспары кешігуде. Өйткені мына кептелістер, көптеген ыңғайсыздықтар туғызып жатыр қазір қаланың халқына. Бұл жерде біз қазір муниципальный транспортты өзінің дәрежесіне жеткізген жоқпыз. Ол үшін бірінші олар жүретін жол керек. Мүмкін трамвайный паркты, троллейбусный парктерді қайтадан қолға алуға тура келетін жағдай болатын шығар. Өйткені мына мегаполис болғаннан кейін қазірдің өзінде 1 200 000 деп отыр. Бұл генплан 2035-ке дейінгі қалған 13 жылға арналып жасалып жатыр. Расчет бойынша сол жылдары 1 800 000 - 2 000 000 адамға дейін біздің қаланың халқының саны көбейін деп тұр. Сондықтан осы жерде барлық қамтылатын мәселені біз қазір
ашық айтуымыз керек. Біздің қаланың халқы қазір мына жеке көліктердің көбеюіне байланысты кептелістен шыға алмай қалдық. Баратын жерімізге бара алмаймыз. Барған жерде парковка мәселесі жоқ. Сондықтан бірінші мәселе осы қалалық транспортты өте жоғарғы деңгейге көтеру. Оған барлық жағдайлар жасау керек. Мысалы, магистральный трасса бойынша, басқа да жаңадағы ішкі орамдар бойынша деген мәселе. Екінші мәселе қазір мынау инженерлік сеттер. Бұлар да жетіспейді. Біздің жаңағы қаланың ішіндегі мына біраз жеке үйлеріміз бар. Тозығы жеткен мына қаланың орталығындағы. Осы мәселелер өзі этап-этап менен сыносқа кетіп, оның орнына жақсы жаңа орталықтар пайда болу керек. Ол енді бүкіл дүние жүзіндегі қала құрылысындағы болатын жағдай. Сондықтан бұл мына генплан деген сөз, бұл мысалға біздің еліміздің инклюзивті заңы конституция болатын болса, біздің қаланың конституциясы былайша айтқанда. Ол өзгерілмеу керек. Мысалға қазір 35 жылға дейін генплан жасалып отса, бас жоспар. Сол 35 жылға дейін біз сол жоспармен жұмыс істеуіміз керек. Және біз опережениеменен тағы да ары қарай тағы да бір кемінде 50 жылға тағы да мына бас жоспарымызды деңгейін ары қарай үлкейтуіміз керек. Үш шеңберлі жол, орталық, ортаншы және сыртқы шеңбер жол белгіленіп отыр. Сонан кейін солтүстіктен оңтүстікке, шығыстан батысқа қарай кесіп өтетін жолдар арқылы жеңіл рельсті трамвайлар қолданылатын болады, дейді мамандар. Мен енді өзімнің ұсыныстарымды айтып жатырмын. Қазір бізде өкінішке орай бәрі басқа жағынан болып тұр. Әдемі жерлеріміздің бәріне 16 этаж үйлерден салып жатырмыз. Ол жердегі инженерлік сетті ешкім есептеп жатқан жоқ. Ол жердегі жолдың сыйымдылығын есептеп жатқан жағдайымыз жоқ онша. Сондықтан бұның бәрі болашақта осы генплан арқылы шешілу керек. Екінші мәселе ол да бір кейінге қалдырмайтын мәселе қаладағы тұрғын үйлердің қабаттығы. Біздің Шымқаламыз, өздеріңіз білесіздер, ыстық жаңағы жерде орналасқанбыз ғой енді. Қанша желіміз бар, қанша шым дейміз, бірақ бәрібір біздің ол еліміздің оңтүстік екенін жұрттың бәрі біледі. Сондықтан біздің осы жердегі тұрғындарымызға жағдай дұрыс болу үшін қабатты біз тоқтауымыз керек. 5 қабат, 7 қабат менің есебімше. Ал енді біз 16 қабаттағы адамдарға мен енді онша өзім қызықпаймын. Егер олардың терезесі тең бөлі күншуаққа қарай қарайтын болса, ол жерде тұру деген енді жастар болмаса үлкен кісілерге өте қиын болады. Осы мәселелердің бәрі егжей-тегжейлі тексеріліп, мына жерде әрбір квартал, әрбір жаңағы орамдар өзі шешімін табу керек деп есептеймін. Осы мәселелердің бәрін біз осы бастан белгілеуіміз керек. Қай жерде қанша қабат болу керек. Ішіндегі жаңағы, конечно, имиджевый орталықтар болады. Мысалы, Шым Сити сияқты. Ол жерлерде, конечно, ол үлкен этажды үйлер болуы әбден мүмкін. А бірақ та енді жалпы халық үшін біз бар мүмкіндігінше максималды микроклимат беруіміз керек. Ол мемлекеттің әрбір бөлінген тиыны халықтың жағдайына жұмсалу керек деген мәселе ғой. Сондықтан міне осы талқылауға келіп өзіміздің ұсынысымызды айтып жатырмыз, жазып жатырмыз. Бұл енді бір ғана ауыз сөзбен бітетін мәселе емес. Бұл енді уже егжей-тегжейлі мәселе. Мынау кольцевой жолдар жаңағы мынау темір жол вокзалдары болашақта болатын автобекеттер международный жаңағы үлкен трассалардың бойында. Олардың бәрі өздерінің жөнімен өздерінің орнына орналасу керек. Ал енді бізде көптеген мәселелерді қазір инвесторлар шешіп жатыр. Инвестиционная привлекательность деген Қазақстанның газ алмай отырған бірінші мәселесі. Біз келген инвесторға барлық жағдай жасауымыз керек. Но тем не менее біз өзіміздің қажеттілігімізді жасатуымыз керек. Мысалға мына жерде бір вопрос шығып жатыр. Қазақстан темір жолы өзінің қаражатына темір жол вокзалын салмақшы. Бірақ ол біз діттеген жерде емес. Ал егер ол әркім өзінің діттеген жеріне салатын болса, әр жаңағы инвестор келіп өзінің қалаған істейтін болса, онда бізде генплан жасаудың да қажет жоқ. Сондықтан біздің өзіміздің бекітілген осы бас жоспарымыз болса, бұл өзі бір жағынан әкімдердің де жұмыстарын оңайлатады. Ол жерде поэтапны, мынау тек қана бұл графический час қой, бұл жерде не деген томдар бар әлі, қанша есептер бар. Сол әр жыл сайын не істеу керек екенін әкім уже бас ауырмайды қаланың муниципалитеті былай айтқанда. Өзінің программасыменен жаңағыдай осылай кете беру керек. Қазір өзіңіз ойлаңыз, мысалға центрдегі бір үйді апарып бұзу деген ол оңай нәрсе емес. Оның қаншалықты жаңағы ақшасы бар, адамдардың амбициясы бар сол жерде тұрып жатқан.
Onun bari mına zan boyunca bekitilip, gen plan boyunca so jerdegi misal kvartaldarga kay jıldarı sınoska ketet. Osı meselenin bari eskerletin bolsa, o kişiler aldın ala eskerlet. Palen jılı osı kvartal sınoska ketet. Osında özüne degen meselemen. Sol kezde bul meselenin şeşimi de özü barlık jerdegi de sivilizovanı özün şeşimi tabat degen mesele. Baş jospardı әзірлеу барысында Шымкентке, Киев, Минск, Санкт-Петербург қалаларынан білікті архитекторлар шақыртылды. Олардың да ұсыныстары ескерілді. Шаһар аумағы айналдырған 10 шақты жылдың ішінде 3 есеге ұлғайған. Қоғамдық тыңдау барысында көпшілік қала территориясын ұлғайта бергеннен гөрі ескі үйлердің орнына жаңасын салуды ұсынды. Мен айтайын дегенім, бұл жерде концепция дейді де, концепция. Концепция дегеннен кейін бұл жерде анау қазіргі жағдайды бәрін көрсету керек. Мысалы, Қонаевтың созып қаладан шығатын жерін көрсетіп қойғанда білеміз де қайда көрсетілген. А мына жерде көрсетілмеген. Көрсетілмеген. Концепция деп, концепция деп болғаннан кейін бәрін көрсету керек. Бәрін көрсету керек. Сосын барып мынау несі, анау генеральный план дейді өзі. 10 мың масштабта жасалынады. Одан үлкен сол масштабта жасалса, сол масштабта көрсету керек мына жерде. Қандай үйлер салады, қай жерге қандай мысалға қоғамдық ғимараттар орналасады. Соның бәрін көрсету керек. Бұл жерде тек қана схема болып тұр да, жалпылама шын сыртқы схема, мынандай схема. А кейінде қай жерде қандай ғимараттар жалғасады? Мысалға үлкен қоғамдық ғимараттар бар да, көрнекті ғимараттар мысалға. Гостиница, бизнес-центр, нелер, қай жерде орналасады. Олардың көріну тұстары болады, көріну тұстары. Мысалы, келбеті. Келбеті мәселесі бұл жерде қаралып жатқан жоқ. Келбеті. Қандай болады келбеті? Келбеттің біз осы бастан жаңағы ішіне кіргізуіміз керек. Мына жерде мысалға жол келеді, үлкен жол. Жолында келбетті ғимараттар көріну керек. Мына жерден біз анау формирование образа гор дейді. Қала сәулетінің келбетін осы жерде біз генпланға кіргізіп, соны анада несін кіргізуіміз керек. Үлкен несін ауқымды үлкен қажетті мәселе ретінде. Ол туралы айтылмайды. Бұл жерде жерді мына жаққа бөлу керек, жерді былай бөлу керек, былай бөлу керек деп айтылады. Сонан кейін мысалға Қазан деген қалаларда, Қазан деген қалаларда үлкен жаңағы 6-8 жаңағы тармақты көшелер бар да, үйлер бар, үлкен жаңағы нелер бар анау. Жолдар бар. Сонда жол болу керек те, мынандай егер сіз кептеліске не алып келетін болсаңыз, сол жолға түссеңіз, мына жерден шығып кетесіз кептелістен. Сондай бір стратегиялық бір жолдар көрсету керек те. Тұрғындар мен мамандардың мұндай ұсыныс талаптары ескеріліп, олардың маңыздысы жоспарға енгізілмек. Әрбір тұрғынның бас жоспармен бір айдың ішінде танысып, егжей-тегжейлі зерделеп шығуына мүмкіндігі бар. Концептуалдық тұжырымдама негізінде әзірленген бас жоспар жыл соңына қарай үкімет қаулысымен бекітілетін болады. Бас жоспарға келетін болсақ, мен енді бұл енді әр аумаққа негізінен аумаққа бөлінеді. Функционалдық аумақтар деген болды. Ол тұрғын үйлер аумағы, одан кейін өндіріс аумағы, демалыс аумақтары деген сияқты бірнеше аумаққа бөлінеді. Соның ішіндегі бізге көбінесе жетіспейтін Шымкентке қазір демалыс аумақтары. Өздеріңіз білесіздер, әр демалыс сайын немесе бір мереке кездері қаланың адамдарын барып демалатын жерлер тапшы. Балдарының бәрін мынау зоопаркке, дендропаркқа апарып жатады. Оның алдында керек болатын болса, көлік қоятын жерлердің өзі жетіспейді. Бәрі өздеріңіз көріп жүрген боларсыздар. Сондықтан осының мәселенің бәрін болдырмау үшін қаладағы көгалдандыру аймақтары, демалыс аймақтарын біз барынша көбейтуіміз керек. Енді бас жоспар бойынша осылай қарастырылып отыр, бірақ біздің тағы да мен бұл мәселені бұрыннан көтеріп келе жатырмын, тағы да айтам, біздің рекреациялық зонамыз, мысалы демалыс аймағы, баяғы асқардың салып кеткен дендропарктың, этнопарк дейміз, содан кейін зоопарк, соның айналасының барлығы қаланың негізгі демалыс аймағы болып есептелінеді. 2012 жылы бекітілген шаһардың бас жоспарына 10 жылда бір қатар түзетулер енгізілген болатын. Бұрын қаланың аумағы небәрі 47 мың гектар болса, қазір республикалық маңызы бар қала мәртебесіне ие Шымкенттің аумағы 117 мың гектарды құрайды. Ең басты тағы бір мәселе бізде көлік кептелісін болдырмау мәселесі. Ол көлік кептелісін болдырмау үшін қаланың мысалы орталық бөлігі деп айтайық, орталық бөлігінде барлық нәрселер шоғырланған, халыққа тұрмыстық қызмет көрсету, оқу орындары, сауда орталықтары бір жерге шоғырланған жағдайда
немесе бір үлкен көшенің бойына шауырланған жағдайда міндетті түрде кептеліс болады. Ал оны болдырмау үшін сол сияқты бірнеше қаланың аумақтарынан, мысалға қазір 5-ші аудан құрылайын деп жатыр, солардың аумақтарынан тиісті жерлерінде осындай пациенттерлер дейміз, кішігірім орталықтарды дайындауымыз керек, сол жерге халықтарды бөлу керек. Сонда оқу орны боласын, тауда орындары, тұрмыстық қызмет көрсету орындары барлығы сол жеке-жеке аудандарға бөлінген жағдайда, мынау орысша айтқанда шаговый доступность дейді, жаяу бара алатын жерге, адамдардың жаяу бара алатын жерде сондай не болу керек, орталықтар болу керек. Соны біз енді бас жоспарда көрсетілген екен, біз тағы да көрсетіп айтып жатырмыз. Сол мәселен қолға аламыз. Көлік кептелісі болмау мәселесі. Былтырғы жылы біз маусым айында осыдан конкурс өткізіп алматылық Град Комплекс компаниясы жеңіп алып, қазіргі таңда осы 2035 жылға дейінгі бас жоспарының түзетулерімен жұмыс жасап жатыр. Сала мамандары шаһардың бас жоспарының бірінші кезеңін жасағанда бұрын кеткен қателіктерді ескеріпті. Қалада Арғынбеков, Рысқұлов, Төлеметов, Жібек жолы, Алматы күре жолдары бар. Төрт жолақты керемет жолдар. Алайда жолдың бойында жеке сектор. Мұнда екі бетте көп қабатты үйлер кешені орналасқанда тіптен үйлесімді болады. Сонымен қатар жаңа бас жоспарда өндіріс және индустриалдық аймақтар мен темір жол сияқты маңызды нысандардың орналасуы да ескерілді. Ең үлкен мәселе экология мәселесі. Экология мәселесі біздер мысалға Шымкент қаласында желдің негізгі бағыты шығыс, оңтүстік шығыстан соғады. Шақпақтың желі деп айтып жатамыз ғой. Сондықтан біздегі баяғы бұрынғы кеңес кезіндегі бас жоспарда өте үлкен қателік кеткен, ол деген біздің мынау шина заводы, фосфор заводтарының бәрі желдің өтіне салынып кеткен кезінде. Оның бәрі қазір жоқ болды. Бір жағынан дұрыс болды. Ал енді сондай бір завод, бір цемент заводы. Мынау Тассайдағы цемент заводы тура желдің өтінде тұр. Енді олар өзінше фильтр қоямыз деген, бірақ оны фильтрін қойғанын білмейміз, бірақ түнгі мезгілдерде оны жіберіп отырады. Сондықтан енді экологиялық мәселеге байланысты бұл завод фабриканың барлығы мынау бадам төңірегіне, желдің бағытына қарай орналасу керек деп ойлаймыз. Қала аумағы алғаш рет 275 кадастрға бөлінді. Сондай ақ шаһарда орналасқан тұрғын үй, коммерциялық нысандар және инфрақұрылым, бос жерлер жайлы толық мәлімет алу үшін былтыр бірде 10 мың масштабында векторлық бейнетопографиялық түсірілім жасалған болатын. Индустриалдық аймақтар қалай орналасады? Жеке секторға қарағанда басымдық көп қабатты тұрғын үй секторына беріледі деді ол. Қаламыздың аумағы кеңейді, халықтың саны да өсуде. Осыған байланысты 5-ші аудан бойынша ұсынысымызды үкіметке бердік. Басқару бойынша барлық есептеулермен Қорғасын зауыты төңірегіндегі ескі үйлерді сүру бойынша тұрғындардың өздерінен ұсыныс күтеміз дейді. Одан кейінгі мәселе су, жерасты сулары мәселесі. Біздің жерасты сулардың барлығы көбінесе тау жақтан келеді, Ленгір жақтан келеді. Ал Ленгір қаласы бар, басқа қалалар бар, агломерация деп айтамыз. Қаланың айналасында қоршаған серіктес қалалардың барлығында Шымкентке қатысы бар. Сондықтан бас жоспарда біз айттық, оған бөлекше тағы да бір жоба жасасаңыздар, соған біз қатыссақ деп айттық. Неге айтып отырмын? Өйткені Ленгірде мысалға канализация жоқ. Жұрттың барлығы септикпенен жердің астына жіберіп жатыр, жер асты суына қосылып кетіп жатыр. Ана атқот сулар, жаман сулар. Соның барлығы біздің Шымкентке келеді. Қошқар атамен келеді, жер асты суларымен келеді. Соның барлығын біз тосқауыл қоюымыз керек. Бірінші кезекте Ленгірге канализация жүргізу мәселесін біз көтеріп отырмыз. Сол сияқты біраз мәселелер бар, көңілге қонбайтын нәрселер бар, жалпы құртпайтын нәрселер бар. Сондықтан біз осында тағы да жиналып, бұдан кейін де жиналамыз, айтатын боламыз. Сәулетшілер шаһардың бас жоспарын әзірлегенде шетсіз қала деген қағиданы ұстанған. Ол дегеніміз Шымкентте тұратын азаматтарға тең жағдай жасау. Шымкент қаласының бас жоспарын енгізуге осындай көрме ұсыныстық істедік. Қала тұрғындарына, сол үшін қала тұрғындары келіп осы бас жоспарды қарап, егер қандай бір ұсыныстары болса, егер предложение дейді болса, сондайлар болса, осындай журнал жасап қойдық. Журналдың қазақшасы бар, орысшасы да бар. Ішіне өздеріңіздің ұсыныстарыңыз жазуыңыз керексіздер. Фамилия, имя, отчество обязательно. Сосын үйін жазу керек, телефон. Егер осындай не болмаса,
аты жөндөрүңүздү жазбасаңыздар, немесе бир какой-то информация болмаса, онда усунушка алынбайды. Бирок бул обязательно как не болады, комиссия жасаймыз. Көп адамда архитекторлор болады, қаланың архитектор болады, акимат, акимнің адамдары болады, солармен бәріміз бірге отырып, осыны біз қараймыз. Келген әрбір осыныс бізге өте маңызды, біз оның бәрін қарастырамыз. Аумағы кеңейген, халық саны 1 миллионнан асқан Шымқаланың бас жоспарының бірінші кезегі маусымның 23-нен бастап халықтың талқылауына ұсынылды. Келесі айдың, яғни шілденің 23-іне дейін қаламыздың әрбір тұрғыны бас жоспармен танысып, өз ұсыныстарын жазбаша қалдыруға мүмкіндігі бар.